Алло. Доброе утро. Алгалай. А сколько встречаемся? Я готов. Ага, рано же еще. Давай, Воян. Кто рано встает? Тот весь день зевает. Ладно, давайте. Давайте через час в кофейне. Добро. Ага. Зачем так рано, ага? Как рано? Рано здесь? Надо кофе. Вообще стендап появился давно, еще в 40-х. Можете не записывать, я просто говорю. У нас он появился где-то в середине 2000-х. Вы, наверное, должны помнить этого. Как его? Яна Арлазорова. Да, я помню. Что, получается, что он стендапер? Тогда и Задорнов, Жванецкая, да? Да, ну типа того. Никогда не подумал бы. И вот вспомните, как они выстраивали свои монологи. В основном все на каких-то жизненных ситуациях. Вообще, для начала вам нужно выбрать тему для выступления. Тема? Да. Можно взять что-то из собственного опыта. Вот у вас в жизни, например, по-любому было что-то интересное. Сразу-то не вспомнишь? И шмус, и... Ну хорошо, вот до пенсии вы где работали? На базе электриков. Вот там было что-то смешное, забавное? Ну, что там интересного? Однажды у нас начальник техники безопасности упал с крыши. А семья у вас есть? Есть. Жена, дочь. Жена тоже на пенсии? Да нет. Ей подняли пенсионный возраст какие-то умники. Говорят, по новым правилам вы еще не пенсионер. Тогда она кто? Кызбас онда не? Вот вам и тема. А дочь чем занимается? Да ничем не занимается. Сидит целый день на своем компьютере и там что-то играет. Это тоже целая тема. Вот вы знаете, что проходят целые чемпионаты по компьютерным играм, и победители получают миллионы долларов. Как спортсмены? Да, их даже называют киберспортсмены. Это тоже тема для стендапа. Так, ну, может быть, с друзьями что-то интересное происходило? Қарапайым друзья ғой. Біреуі пенсионер, екіншісі физрук. Тогда обращайте внимание на то, что происходит вокруг. Наблюдайте за поведением людей. Мен сізге айттым ғой, бұл біздің орнымыз. Бұл 86 жылдан бері қойып жүрген орындарымыз. Жекемен шығып алған жерім жоқ бұл жерде. Бұл жерде Жоқ, сіз ондай көп әңгіме бастап кеттіңіз. не сандалас береді. Жоқ, болмайды, сіздің айтқаныңыз. Біз қойып жүрген жеріміз. Санасу керек әріміз. Читайте побольше книг, смотрите культовые фильмы. И солнце было укрощено, и огонь уже догорал в глубине. А ты? Что ты им скажешь? Там наверху тебя крестят лохом. Посещайте неожиданные для вас места. Это расширит ваш кругозор. Құдай сақтасын. Общайтесь с новыми людьми. Они тоже могут дать пищу для размышлений. Вот эта татуировка, что означает?
В 5-й артизантуре служил. А, вот здесь череп? Что за череп? Это череп человека, который ко мне в очереди приставал. Вы что тут галерею устроили, в конце концов? Продвигайтесь уже! Аман ага, в следующий раз я оплачиваю. Ой, я же позвал тебя. Что там, где мы там закончили? Мы только начали. Но скажу так, что любой опыт важен. Ну, стендап клиника, оказывается. Аман ага, нормально все? Нормально. Знаешь, я переживаю. Я же ничего не говорил своим. Думаю, они не поймут стендап. Ну, так бывает. Казахстане это такая своеобразная вещь. Мои родители, например, тоже знают, чем я занимаюсь, но не понимают. Отец думает, что я дурака валяю, хотя я хорошо зарабатываю. Ну и вообще я не понимаю родителей, которые диктуют взрослым детям, как им правильно жить. Отцы, дети – это вечная проблема. Ага, любую проблему можно решить, просто поговорив. Улькуй давай. А что ты делаешь? Вагу давай, иди на мид. На мид. Малина! О, Малина! Вагу давай, говорю. О, үйде кісің ба? Кекули. Ал, пап. Мен сенімен сөйлесуге келдім. Сені өмірде не қызықтырады? В смысле? Ну, енді қандай пландарың бар? Вот сен шашың неге боядың? Просто захотелось, а что? Да ничего, просто білгім келеді сен қандай пландарың бар? Кім болғың келеді сен өз өмірде? Так, стоп, пап. Что случилось? Ой, енді өзім қызыммен өзім сөйлесе алатын шығармын. Ничего не случилось. Вот просто интересуюсь. Сен қазір не істеп отырсың? Ну... Вот, пап, смотри. Блинкуешься в толпу. Ага. Прожимаешь БКБ. Нажми. Ага. Ультуешь. Даешь стан и пушишь лайн. Все, изи катка. Ай, не істеп жатсыңдар? Как дети. Красиво, пап. Давай, пап, нажми. Ультуй, пап, давай. Ой, керемет болды ғой. Они меня гангуют, а я на меду. Ой, мынандай да, күшті болды ғой. Да, пап, ты крут. Ладно, ас болсын. Еще секретный заттар тауып алуға болады екен. Өзіңнен аса бопты. Аман, сен байқайсың ба? Соңғы кезде екеуміз ешқайда бармайтын болдық. Сен бір жаққа кетесің, сосын жоқ боласың. Тіпті адам сияқты сөйлесуден қалдық қой. Енді мен жұмыстамын ғой. Давай қазір қыдырайық, а? Алғашқы свиданиямыз есімде ме? Сен мені кафе-мороженеге апарғансың. Әрине есімде. Сол кезде өзі ақшам аз болатын. Жете ма, жетпей ма деп қорқып барғам. Сен ең кішкентайына заказ бердің ғой. Мен сол күн тамағым ауырып жүрген.
Енді барған соң мороженое жемесең бір түрлі. Егер ангинамен ауырмағанымда ең үлкеніне тапсырыс беретін едім. Содан бері 30 жыл өтіпті. Құдайға шүкір де. Мен ана қызды білмеймін, мені шаршатты. Үйден шықпайды. Свидания тұрмақ, жұмысына әрең барады. Сол қыз түсінбей-ақ қойды. Ал мен, наоборот, Мадинаны соңғы жақсы түсініп жатыр. Такая умница, білмейтін жоқ қой. Бұрын қалай байқамағам, жұмыс істеп жүре бергем. Енді дұрыс қой, семьяны бақтың. Дұрысы дұрыс қой. Бірақ көп нәрсені кейін қалған сияқты. Мадина мен де, басқа мен де. Бірақ пенсияға шықтым, қуып жетем бұла. Алло? Хорошо. Буду. Давай. Жарайды. Болды, шаршадым, үйге қайтайық. Жұмысқа барасың ба? Иә. Зайдет. Как дела, парни? О, экспериментальный евро пришел. Вы что, про меня шутите? Сопляки. Не ругайтесь, ага. Тут все шутят. Вы тоже субординацию соблюдаете, да? Взрослый человек. Хотя... У Монага, смотрите, есть такая штука, самоирония. Часто мы берем шутки, которые про нас говорят другие комики, и используем их как свой материал. Давайте с вами так сделаем. Сейчас пацаны будут накидывать шутки, которые им приходят в голову, когда они смотрят на вас. Потом вы это используете как свой материал. Окей? Ну что, начинаем? Адик, что ты там говорил? Аманага, простите, но когда вы на сцене, кажется, как будто Агашка на той перепил. И сейчас будет тост говорить. Да, будто в конце выступления вы скажете: «Ал, соусын алып қойып». Вы же как Нурлан Сабуров от мира пенсионеров. Ну или бренд-амбассадор сайта «Одноклассники». Ну, хороший сайт «Одноклассники». Правда, пугает, когда заходишь в страницу «Одноклассника», а у него последняя публикация была 2 года назад. Хорошо было. Ну все, ребят, до завтра. Хорошенько подготовьтесь, ладно? Ты эту шутку убери. Чтоб завтра ее не было. Аманага, завтра у нас пробное выступление. Приходите, послушайте. Вот завтра я, наверное, не смогу. Друзья обещал встретиться. Ну так приводите сюда их. Посмеетесь, отдохнете. Что хорошая идея. Тогда вечером позвоним. Окей. Ау! Мадина, мне нужна твоя профессиональная консультация. Кір. Маларды кім салған? Мен? Қызым,
творчество жағынан маған тартқансың. Білесің бе, мен жас кезімде, Ой, папа, это уже много раз слышала. Бірдеңе сұрайын дедім ба? Осы вайб деген не? Вайб? Настроение, атмосфера. Изи. Изи ағылшын тілінен аударғанда жеңіл дегенді білдіреді. Так, подожди, пап. Ты говорил профконсультацию. Что-то по дизайну? Енді молодежь консультация ғой. Сен енді молодежь емессің ба? Мынадай сөздер білесің ба? Пап, это срочно? Ренжімесең, пожалуйста, интернеттен өзің қарап аласың ба? О, ассалаумалейкум. Ағалейкумассалам. Мынау қандай жер? Ой, қазір көресің. Жүріңдер. Осында. Дима, кто сегодня первый выступит? Адлет. Ой, Адлет молодец. Ол зал жарады. Ей, мына жерің бүтілі сияқты. Мен қайта берсем қайтеді, наверное. Қайтқан іздей, қазір қызық болады деймін. Асқандаршы, бір демалып қайтасыңдар. Жастармен жасыратын ойын бар, а? Жарайды, көрейік. Бір күні жасарым бетін тарттырам деп жүрме. Привет всем, кто пришел. Мы рады приветствовать вас в стендап-клубе «Желтоқсан» на вечере черного юмора. И не откладывая в долгий ящик, мы начинаем. Наш первый участник – очень яркая личность с огромным талантом, по его собственным словам. Встречайте, Адлет! Что, ребят, всем привет, как настроение? Меня зовут Адлет, мне 24 года. Я считаю, что у девушек нет логики. Сейчас объясню. Как говорят девушки-феминистки, что идеальная грудь должна помещаться в ладонь. Все остальное лишнее. Но никто не говорит, что идеальный член должен помещаться в ладонь. Все остальное лишнее. Все остальное ведь наоборот. Самое приятное. Наверное, сейчас подумали, что на сцену вышел этот Жена-ненавистник. Этот кискофоб. Этот куни-отрицатель. Куни? Не-не-не. И знаете, девушки, мы ради вас идем на какие-то изменения во внешности, делаем всякие прически, да. Мне кажется, вот эрокез – это посадочная полоса для девушки, чтобы сесть парню на лицо. Окей, девушки, поаплодируйте те, у кого молочница. Вы знаете, молочница бывает только у русских девушек, да? Потому что у казашек... Қайрат! Тоқташы, не болды? Аналарың ұятсыз ғой. Анаң не бұл жапты сағадақ шығып ал. Сен оған мәз. Қақа, бұл жай әзіл ғой. Қақа. Бұл сөзің несі күлкіні? Ей, сенде бір ұят емес пе? Атпақпасың мен. Боқмұрдың аузынан ағи кіріп, көбет шығатынды тыңдап отырайын сол. Аман, ренжіме. Мен де түсінбейді екен мұндай нәрсені. Қайтам мен де. Аман, сен бізді мұнда шақырғаның, мына бізді сыйламағандығың. Не мынау? Жастармен жас боп. Ал жиын деген екесің. Пу! Қартайық дегенді онда өзіңе ұнамайтын өмір сүру керек пе? Үлкейдік деп үндемей қалу керек пе? Не істеу керек сонда? Аман, сен қайдағы бір стендап үшін бізімен ұрыссайын деп тұрсың ба? Ұрыссайын деп тұрсың ба бізімен? Ұят маған сен? Мен де кет.
Ненің дұрыс емес екен өзім ақ шешетін шығармын. Шеш өзің. Смотрю, друзьям не очень понравилось. Аманага, я хотел сказать, что выступление в среду. Успеете подготовить материал? Если не умру от старости, успею. In the name of Allah, with the love of Mother Nature, people stop only take. Let's learn to give. Take care of the earth. She will answer with love. She will answer with love.